Мен жұмысымды жақсы көремін. 30 адамның алдында бір нәрсе мүсіндей алатынымды. Әйтеуір дегенде бір нәрсе кестім ғой. Бұны жасап болған соң алып кете аламын ба? Онда барлығын мінсіз жасауым керек. Бұны өзім зерттеу үстіндемін. Шынымды айтсам, қашан тоқтау керек екенін өзім де білмеймін. Өзіме ылғи тоқтама, баса бер деп айтатын адамдардың бірімін. Және менің жасағым келетін нәрселерім өте көп. Өзімді әркез алға сүйреп жүретіндіктен, осы кезге дейін толық жанғанымды өзім де көрмедім. Бәлкім, келесі жылы өз шамымды кішкене басармын. Маған қатты ұнайтын нәрсе үйде болу. Карантиннен кейін үйде қалу мүмкіндігі көп болмады. Сондықтан келесі жылы, бәлкім, қолымнан келер. Бәлкім, болашақта демалысқа шығып, үйде жатқым келгенше жатып, кино көріп, бір дәмді тағам жесем, маған сол да жетіп жатыр.